Бейбітшілік шағын ауданында бұл мәселенің туындағанына біраз болды. Қоғамдық көлік мәселесі өзекті. Бұған дейін тұрғындар жолды жөндеу қажеттігін айтып дабыл қаққан болатын. Естеріңізге салсақ, былтыр шағын ауданда жол құрылысы басталып, жартысына асфальт төселген. Енді қараша халықты қоғамдық көлік мәселесі алаңдатуда. Айтуларынша, жергілікті билік өкілдері 1 қыркүйектен бастап автобустар қатынайды деп сендіргенімен, іс жүзінде әлі орындалмаған. Жергілікті әкімге айтып-айтық, біз уже шаршадық. Уже шаршадық айта-айта. Білмем, қайда қарап жатыр. Бұл міне мысалға асфальт төсе бастады, жарты жолда тоқтап қалды. Біз ойладық, мына асфальт төсегесін автобус жібереді ғой деп. Ол сондай неге сенімді болдық. Енді міне бәрі тоқтап қалды. Оқушыларға да мектепке қатына оңайға соқпай тұр. Олар күніне 6 шақырым жолды жаяу жүруге мәжбүр. Және бұл мәселенің орын алғанына баққандай 10 жыл болған. Ильяс Қадыров 18-ші мектептің 6-шы сынып оқушысы. Өткен жылы мектепке бара жолда итте талапты. Мне 12 лет. Мен 12-демін. Мектепке және одан еге жаяу қатынаймын. Көктемде аса қиын емес, ал күз, қыс айларында өте қиын. Оның үстіне күнде суық болады ғой. Мектепке шамамен 30 минут жаяу жүріп барамын. Мен 6-шы сыныпта оқимын. Мектепке қатынау қиын. Автобустар жүрсе екен дейміз. Қаңғыбас иттер көп, қорқынышты. Қайта көшелерге жарық орнатты, оған да рахмет. Шағын ауданда зейнеткерлер де аз емес. Әрине, егде адамдарға діттеген жерлеріне көліксіз жету оңай емес. Автобус болмағасын ауруханаға да қатынай алмаймыз. Тіпті аптасына бір рет моншаға барудың өзі арман. Ауырмайтын жеріміз жоқ, көзіміз нашар көреді, дәрі-дәрмек қажет. Үйде 5 оқушы бар, оларға мектепке бару керек. Көрген күніміз осы, тым болмаса бір автобус берсе жетіп жатыр. Тұрғындардың шағымын тыңдаған Көкше телеарнасының тілшілері бір апта бойы қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінен ресми жауап алуға тырысты. Алайда алған жауап көңіл көншітпейді. 2020 жылы мердігер мекемемен жолдарды жөндеуге келісім шарт жасасқан болатынбыз. Келісім 3 жылға жарамды. Қазіргі таңда биылғы жылдың жоспары толық орындалды. Барлық жұмыстарды 2022 жылы аяқтау көзделген. Ал жолаушыларды тасымалдау бойынша түсіндіре кетсем, талапқа сай қатты жол төсемі болуы шарт. Жолды қалпына келтіру нысаны биыл пайдалануға берілмеген. Маршруттарды анықтау бойынша конкурстық рәсімдер жүргізілген жоқ. Жоғарыда айтылған конкурс 2022 жылы өткізіледі деп жоспарланған, ал шағын ауданға қоғамдық көліктің қатынауы туралы сұрақ содан кейін ғана қарастырылмақ. Фариза Асылбекова, Александра Гауырт, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.